Көкшетауда да бүгін аязға байланысты мектептерде сабақ тоқтатылды. Қалалық білім бөлімінің мәліметіне сүйенсек, бірінші ауысымда оқитын дайындық тобы мен 9-шы сынып аралығындағы оқушылар, сондай-ақ екінші ауысымда 4-шы сыныпқа дейін бүгін сабақ болмады. Себебі таңертең облыс орталығының өзінде ауа температурасы 28 градусқа дейін төмендеп, секундына 3 метрге дейін жел соққан. Ал аймақтың кейбір жерлерінде минус 30 градустан асып, мектеп оқушылары толықтай сабақтан босатылды. Синоптиктердің айтуынша, алдағы күндер ауа температурасы бұдан да қатты суытып, минус 35 градусқа дейін жетеді. Айта кетейік, биылғы оқу жылында Ақмола облысында алғаш рет сабақ тоқтатылып отыр. Температура 27 градусов, 30 градусов, 11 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 град